Батыс Қазақстан облысында да су тасқынынан зардап шеккен тұрғындар жаңа баспанамен қамтылуда. Бүгін Теректі ауданы Аңқат ауылында 23 отбасы қоныс тойын тойлады. Нөсер жауын мен күннің күрт жылынуы салдарынан наурыздың аяғында мұнда 38 үй суға кеткен болатын. Әріптесім Ерденбек Жылқайдар әңгімелейді. Апат айтып келмейді. Қырдан құйылған қызыл су көктемде аңқатылықтарды біраз әбігерге салды. Ойпаңда орналасқан шеткі көшелер түгел суға кетті. Су басқан 38 үйдің 23-і жарамсыз деп танылып, мамырдың ортасында жаңа үйлердің алғашқы қадасы қағылды. 42-ке дейін қоныс тойын тойлайсыңдар дегенде көпшіліктің күмәнданғаны рас. Алайда міне қысқа мерзімде құрылыс аяқталып, бүгін тұрғындар баспана кілтіне ие болды. Жаңа үйлерді беріп жатыр. Біршама қиыншылықтардан өттік. Осы күнге шейін үйімізде қона алмай, біреулердің малы кетті, бүкіл үйдегі затымыз кетті мысалға. Бірақ әйтеуір Қазақстанның бәрі деуге болады көмектесті. Тасқын судан зардап шеккен аңқатылықтарды баспанамен қамтуға Жайық мұнай компаниясы көмек көрсетіпті. 23 үйдің құрылысына 500 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалған. Бүгін салтанатты шарада сөз алған облыс әкімі Нариман Төреғалиев демеушілер мен мердігерлерге тұрғындар атынан алғыс айтып, жұртшылықты қуанышымен құттықтады. Теректі ауданында 130 үй жарамсыз болып қалған. Сол тұрғындарымызға соның қазір мынау Аңқатта 23-і, қалған үйлер мынау Подстепный ауылында салынып жатыр. Бүгінгі күні мына Аңқат ауылындағы 23 үйдің біз бәрін толықтай тапсырдық. Мемлекет басшысының тапсырмасы баспанасы жарамсыз болып қалған тұрғындарға көмек көрсету жөнінде тиісті тапсырма берген болатын. Үкіметтің жаңа қолдауымен біз осы тапсырманы толықтай орындап жатырмыз. Тасқыннан зардап шеккендерге деп Орал өңірінде 775 жаңа үйдің құрылысы басталған еді. 42-тің біріне дейін ол үйлердің барлығы да пайдалануға берілмек. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Болат Жарылғасов, Эльдар Аюпов, 24 KZ.